Елімізде жаңа жыл байрамын әпесі, жерлесілеріміздің кеуілі кейпиаты және де көтеріңкі. Көздерінде қуаныш, жүзлерінде шүкіршілік белгілері. Әсіресе жаңа жылда инсанлар кеулінде сақауатам, мехір үлгілері және бір мәртебе өз көрінісін табады. Президент сауғасы әне осы пазилетлерді өзінде сәулелендіреді. Түрлі ойыншықлар мен байрамға сай безетілген Бердағатындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалы театры кішкенелерді өз бауырына алды. Әр қилы реңдегі ойыншықлары мен нұр шашып тұрған Шырша атрапында Қарбаба һәм Қарқыз, ерте қаһармандары мен ойнаған Бұғыбар балалардың көздерінде қуаныш, жүздерінде күлкі. Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басшылығы Мұрат Камалов балалар қуанышына шерік болды. Оларды жаңа жылменен құттықтап, президент сауғасын тапсырды. Бұл балалардың кеулерінде ұмытылмас күн сипатында мөрленіп қалуы менен ертеңгі күнге болған сенімін және де арттырды. Концертлері де ұнады. Мен президент атамызға өз минедаршылығымды білдіремен. Бұл жер маған ұнады. Мен келешекте жасы инсан болуға уәде етемен. Жұмақланы отырған 2023 жыл маған қуанышлы жыл болды. Себебі мен ата анама шаңырақ ағзама ие болдым. Қазір жағам һәм сіңлім бар. Бүгін президент сауғасы алғаныма қуаныштымын. Сауға маған ұнады. Балалар энциклопедиясы һәм планшет биылғы президент сауғасынан орын алғанлығын айрықша атап өту керек. Сондай-ақ 16 түрдегі мазалы затлар, оқу құралдары да балалар үшін. Биылғы жылдағы бұл балажандарымызға беріліп отқан сауғалардың өзгешелігі бар. Бірінші нәубетте міне балаларымыз үшін ең кикары керекті болған міне зәрур болған нәрселер атап айтқанда міне жоғарғы жастағы оқушыларымыз үшін міне бұл сауғаның ішіне планшеттерін кіргізілген. Бұл ертеңгі күнде балаларымыздың міне сол өздерінің сабақ даярлау білім алу процесінде әлбетте өзінің үлкен жәрдемін береді. Қарақалпақстан Республикасында 709 оқушымызға президент сауғасы тапсырылды. Соның ішінде міне Нөкіс қаласында 115 оқушымыз һәм соған қосымша шаңырақтық балалар үйінің 11 баласына да бүгінгі күнде міне президент сауғалары берілді. Жұмақланып отырған жыл Мұхаммед Әлі үшін ұмытылмас жылдардың бірі болды. Ол ең әзіз, қадірлі болған ата-ана мехріне шаңыраққа ие. Сондай-ақ оған аталған президент сауғасы оның кішкене ғана қалбіне бір әлем қуаныш ұнам етті. Міне бүгін біздің елімізде үлкен байрам болады. Сол президентіміз тарапынан сізге арнаулы сауғаларды алдық. Мұның үшін президентіме, ел басшыларыма өзімнің шексіз миннеттарымды білдіремін. Өмірімде жүдеп қуаныштымын. Себебі мен 2021 жылы жыл болды. Өз ата-анамды тойдым. Барша достарыма жаңа жыл байрамымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Рәңбәрең Шырша атрапындағы ойын күлкі, қосықлар театр сахнасында басланған байрам тамашаларына ұласып кетті. Түрлі сахна көріністерінде табиатты, ана отанды қорғау, кішкенелерге құрмет, үлкендерге ізет көрсету, әдепле болу һәм жақсы бағаларға оқу, кітап пенен достасуға бастаушы идеялар өз көрінісін тапты. Байрам қуанышлары республикамыз бойлап дауам етпекте.